Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Аман есенсіздер ме? Бұл Біліп жүр YouTube каналы. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі мен сіздерге көрсететінім Play Market'тен 2GIS жоғалып кетті. Соны қалай телефоныңызға жүктеуге болады, сол жөнінде қазір сіздерге көрсететін боламын. Видео ұнаса лайк басыңыздар, каналыма жазылыңыздар. 2GIS сіздің телефоныңызда бар болған болса, ол тұра береді. Байқауыстарын өшіріп алсаңыз, немесе жаңадан бір телефон сатып алып 2GIS-ті орнатқыңыз келіп Play Market'тен таба алмай жатсаңыз, мен сіздерге қазір көмектесетін боламын. Видео ұнаса лайк басып, каналыма жазылыңыздар. Ол үшін достар, RuStore деген сайтқа кіресіздер. Сілтемесін төменге қалдырып кететін боламын. Качать RuStore, RuStore'дың өзін бірінші жүктеп аласыздар. Міне осы жерге, оң жақ төмен жағында іздеу бөлімі тұр, яғни поиск. Осы жерге 2GIS деп жазсаңыздар, міне шықты. Жүктелді, енді ашып şimdi бір көрсетіп жіберейін сіздерге. Міне Play Market'тегі 2GIS оригинал бірге бір болып шықты. Міне достар, видео ұнаса лайк басыңыздар, каналыма жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса жазыңыздар, барлықтарыңызға жауап беремін. Сау болыңыздар, аман болайық, сау болайық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.